Қазақ өлі деген сөзді анықтап өтсеңіз. Қазақ өлі деген сөз, біз Алланың елші Мұхаммед пайғамбарымыз былай деген. Адамдар негіз күнәдан жарылады деген. Сахабалар сұраған енді, онда қалай болады? Егер де ол күнәдан ер бетіне алғы, мына күнәсіз адамдар келсе қалай болады деген ғой. Ондай болса Алла Тағала бәрін жойды да қайттан бастайды деген, күнәдан бастайды деген. Енді оны біз Абайдан, біз енді бұны масхабқа да басқа да жүрмей Абайдан. Абай атам мыңмен жалғыз арпалысым деген де. Ол деген не? Адамда мың ақпараттық портал бар. Алиф ләм дейді мінекей. Мың зөл. Көкте де мың ақпараттық жүйе бар. Әр адамға мың ақпараттық портал бар. Соған қарасы мың түрлі сенде күнә бар. Соны мың біратты қатерден сақта дейді. Мың біратты қатерден. Бір сенің өзің жалғыздығың. Мінекей. Өзіңе тән жындылығың. Сол жалғыздың мың біратты қатерден сақты, жүз біратты пәлен сақтай деп бұна қазақты айтатын себебі сол. Енді сонда сен өзіңнің сол мың күнәңі қарама қарсы тұрып, мың күнәңінен шықсан сенде байлық қазынан есігін ашасың. Яғни сен өмірге қуат қосасың. Сен енді айналып келгенде осы өмірдің табиғаттың бүкіл осы қазақ халқының жақсаруына сен өзің ешқандай көшеге шығып төбелеспей-ақ сен өзіңді отбасыңды түзеу арқылы сен мына елді түзеуге үлесіңді қосасың. Міне осындай жағдайда енді дейді өзіне тұрған байлыққа дариға дейді күшіне сеніп билікке араласып жыртық жерін жамаушы болғысы келеді. Яғни дариға енді әкесінің бастаған істің бәрі құлап отыр ғой. Соны түзеткісі келіп, жыртық жерін жамаушы. Енді ол монархия бұл жерде бәрін жамандай беру ғой. Айналып келгенде халық үшін қызмет істеп отыр ғой бәрі. Болғысы келеді, бірақ ол қолынан келмейді. Тігісі кеткен шірген билік жамалмай шұрық тесік болып жыртылып құдай үкім түседі әрқайсына. Міне әрқайсына бөлік-бөлік енді үкім түседі. Көрдің бе, міне осы халықтың аз да болса мына дұрыс ниетінен осындай жағдай пайда болды. Ниетіне түседі дейді. Сосын белсенділер халық ортасына шыға бастайды. Яғни мен халық түзеймін. Мысалы сен де ол айтып жүрсің, мен өйтсем былай болатын. Осындай белсенділер халықтың ортасына шыға бастайды, қолға аламын дейді. Мынаны былай түзейім, мынаны түзейім, мысалы сен де айтасың, мен де айтамын қолға аламын деп. Бірақ Құдайдың қалауынсыз әр нәрсе өнім бермейді. Соңы баянсыздыққа ұшырайды деп. Міне бұл қаяқтан бізге ол арғы бетте келдің айтып отқаны. Біздерден хабар келді. Осылай халық пен биліктің ниеттері амалы елуіштен өтеді. Міне кім шынымен құдайшыл, құдайға сеніп амал қылады. Кім өзінше амал қылады, осының бәрі енді біз енді қандай екінші деңгейге өттік. Енді біздің қазір бұрынғы емес, енді қазір осы екінші деңгеймен салып отырмыз. Осы кезде қазір енді бұның бәрі қосанып сатып кетті, ол болғанда біз билік болатын еді, біз өйтетін еліктердің болмайды, соның бәрін қазір сынанып елуіштен өткізіп, олар дозақтықта қосылып жатыр. Мен сосын жұртқа ұрсып жатырмын да, қасымда айтты ондайды, өйткені Құдай қаламады ма, сен қосанып емес, мен кімді әкелсең де болмайды. Бәрі сол Тоқаев болады. Өйткені неге? Тоқаев арқылы Назарбаевты Алла Тағаланың бұл біз білімін, Құдайдың білімін түсіне алмаймыз. Бірақ мен енді жобасын түсінемін. Бұл Алланың құдіреттілігі сол ана отырған биліктерді егерде біз ешқандай заңмен де әбіләзіптің ол қудалған қаталдығымен де біз оларды түзе алмаймыз. Құдай оларды қалай енді сынаққа салып бір бір арқылы. Яғни бірін бірін жит, бірінің бірін байлығын артын ашады. Оның бәрі неге? Олар шашылған кезде ол халыққа жем болу керек. Бұл енді неге енді? Болған енді біз өз арамыздан әбіләзіптерін бәрі сатып отырмыз. Өйткені неге? Біз арамызға осындай дауды сырттан бір-бірімізді түсірген сайын, халықпен арасымен дауласқан сайын, халық бір-бірімен бұл жердегі байлықты Қытай аңдып отыр, алып кетейін деп отыр. Бұл жердегі байлықты орыс аңдып отыр мінекей. Біз бана жиналған қазір ел биліктегі байлықтар бар тыққан ақшаларын. Солар таран-таражға салып олар алып алайын деп отыр мінекей. Көрдің бе? Осыны сені енді кім біледі? Енді осы жерде айтып отыр, әбіләзіп Қытайдың жаңағы сатқыны соның шпионы деп айтуға да болады ғой. Өйткені неге? Біз қазір осындай осыны қосандықтан көріп, басқадан көріп бір біріміз арамыз болса, мына жер ел биліктің арасында ол бір бірінің арасында соғыс басталды. Олардың біреу Қытайға апарып тығады ақшасын, біреу Россияға апарып тығады, бизнестерін соларға ауыстырады, халықты тағы күйзелтеді. Міне бұл ең үлкен қауіп осы мінекей. Бізді ұрғаны емес, бізді осындайды жаулап алайын деп отыр да. Жауланы, біз енді сонда ертең сол тұрған мына зауыт, фабрикалар Қытайға, мына орыстарға өтіп кететін болса, сен бәрібір сен қандай билік болғанмен де, ол соған сен қызмет жасайсың.
Міне осы үлкен қауіп осында. Осылай дейді. Олар халық пен биліктің ниеттері таразыдан өтеді, таразыға тартылады, әркім өтіне қарай жауабын алады дейді. Қалғаны қалады дейді, қалмағаны өмірден кешеді. Қалғаны қалады, қалмағаны өмірден кешеді, ажал көбейеді, өлім көбейеді. Енді осыдан кейін тағы да не айтып отыр? Алла тағаладан. Халық қарып алысқан дейді, қаралық алқымнан тұр дейді, билікті дейді. Билікте отырғандар дейді. Суықтық дейді, жүректерге үрей дейді, қорқыныш туғызып тұр дейді. Мына ел билік арасында өзі қорқыныш туғызып тұр дейді. Ана суықтық неге? Осы халықтың осындай кеше айтқан суықтық кіреді деген, енді суықтық кірді бәріне. Үрей кіре бастайды. Енді олар неден болса да қорқа бастайды. Орыс мемлекеті оқталып тұр дейді. Яғни ол неден тұр? Ол соғыс алдындағы айтқан, ол бұл жердегі жасырын тұрған соғыс болып тұр. Біздің завод, фабрикаларымыз көп, байлықтарымыз орыстың мемлекетіне өтіп кетейін деп тұр. Көрдің бе? Қытай кірісті дейді мақсатына дейді. Ол жерді алып алмай, мінекей. Іштен шыққан жау жаман. Елдік арасына от салуға итермелейтін және екі араға қабаршылар бар. Бар бізде Қытайға ашық қызмет етіп отырғандар бар біздің арамызда дейді. Міне. Қытайға қазір осы тұрған қызмет етіп отырғандар. Ол Қытайдан келген қазақтардың арасында тұр ма? Өзіміздің қазақтардың арасында тұр ма? Ол белгісіз. Неге? Енді дейді, билік басы екіге бөлініп, бөлінді, ауыз бірлік жоқ дейді. Бұл бел екіге бөлініп кетті. Енді қазір осы Қосановты жақтайтындар бар, Әбіләзіп жақтайтындар бар, тіптен мынауық не Тоқаев жақ, осылай-осылай бөлінді, міне, бөлінді. Сұрт көзге білдірмеген бе Тоқаевтың өзі теңселіп тұр дейді. Ол түсініп тұр. Тоқаевтың отырған тағы дейді, нық демес дейді. Яғни ол тағынан айырылып қалатынын түсініп тұр дейді. Әркімге еріп дейді, қиналған халық тағы да тербеліп тұр дейді. Халық кімді тыңдарын білмей тұр дейді. Бұл жерде Құдай тыңдауға шақырсаң, халқының тыныштық кетті. Енді өзді өзінің халық басылмайды. Болды. Осы қосан халықты көтеріп кетті. Осы басылмайды. Дұрыс деді ол. Ашуын көтеріп кетті. Дұрыс. Ол қосаны осылай дұрыс істеді. Азамат ол. Сөйтті де ол түнгі екіде болсын, ол шегінді өткен. Ол айтады. Мен бір қазақтың бір қат төбелігін. Халық Әбіләзіпке қосылады. Қосылады да енді Әбіләзіпті қар Құдайдың қарғы сатады. Сол Әбіләзіпке қойған халықтар, сол кім қосылса, соларды Құдайды қарғы сатады. Осылай болып тұр. Міне, өйткені ол қалай қарғы сатады? Әрбір сөйтіп қосылып, көшеге шыққан мейіл байлығын шашады, отбасын біреуінің әйелі үлеседі, біреуінің баласы өледі, біреуінің өзі өледі. Осындай халықтың ғана Құдайдың сынағына біз өзімізді өзіміз сынамыз. Қара, мен саған ұрысқан кезде айналайын, сенің отың басы берекелі ғой, сынына ұшырап кетпеді. Бұл деген заман сондай ғой енді Құдай. Ол қарамайды, саған ескертті ғой көлігіңменен. Ескертті ме көлігіңмен? Сені қалай да мен сені жоқ қылып түкке тұрмайды деп Құдай белгі берді ғой. Сен бақытсың. Алдын ала саған осында белгілі берді. Сен тоқта, осындай заман келді деп тұрды. Ескертті ғой. Ескертті. Оны айтып кетті дейді. Аға, сіз енді деген барма, кіріспе деп айтып жатырсыз. Иә. Аруақтар бәрін реттейді дедіңіз. Иә. Сондықтан мен Қосановқа дауыс бердім сол күні. Иә. Мен білемін ғой, жерде Әбіләзіптер жиналатын. Сосын Әбіләзіптер жиналатын жерге бардым. Иә. Көрейін, не болып жатыр бұл билік қой. Қарап тұрдым да сотқыма түсірдім, не болып жатырғанын. Аға, мен ана жерде көзіме жас алып, көзімнен жас кетті да. Ана тұра алмадым мен ана жерде. Сіздің айтқан сөзіңіз бар, өзімде айтатын сөздерім бар әлі болашақта. Соны айта алмай қалам ба деп, кетіп қалам арасында. Қазір қызып кетсем, ішіндегі жын қозып тұрды, әй, давай, давай деген сияқты осылай. Азар шыдадым, сосын өзімді ақылмен басып кетіп қалдым. Күндіз бардым, күндіз барсам деген қырай не болып жатыр екен мына жағында. Ана жас балдар бытырап жүр. Оларға, әй, мында кел десе, артынан шауып кетейін деп тұрғандар. Сосын осы зікірге қатысып та түнде бардым, түнде тағы бардым. Өтіп бара жатырмын жерден, соғып кетейін, не болып жатыр екен деп. Барсам, түсінде жаңағы қарасам, мен деген солдаттар толып тұрды. Машинадан түсіріп шықсам, мені түсіріп жатыр сүгіреткен қиын болады. Ей, дұрыстап түсірші дедім енді, түсіретін болсам. Енді мен неге, мен бұрын жай қарап жүрмін де, не болып жүрмін. Мен мынаны зерттеп жүрмін, қазір қоғамды не болып жатырғанын да. Аға, сізді көбі түсінбейді де, сіз мың жылда бір туатын тұлғасыз да. Мен мойындаймын оны, сіздің қасиетті татырыңыз. Бірақ Әбіләзі 100 жылда бір туатын тұлға. Мен оны түсінемін да,
Мен келіспеймін кейбір несіне, бірақ мен оны түсінемін. Мына қазір деген мына шығып төлесіп атқан жастардың басын мен басымды ем. Өткені ең жаман рөлді солар атқарып атыр қазір. Айнақа айтасың, ойында жүрсең де, біз айналып келгенде әрбір жақтан өзіміз рөлімізді істеп атырмыз. Ең жаман рөлді істеп атқан солар. Бірақ бұл соны істеу керек еді. Бұйырса, Құдай қаласа, бәріміз бірігіп, бір тұтас бір шешімге келеміз. Қазақ халқы біз әлемдегі ең бақытты бай мемлекетке айналатын едік. Ол қалай еді неге? Ол мына иман арқылы еді да. Иман арқылы біз мында қазір сен солардың бағына жастардың төбелесіп соған сен жүргеніне, солардың жастардың жүргеніне сен деп тұрсаң, мен оған емес, мен оған жыламаймын. Өйткені ол соған лайық ол азап. Ол оларға лайық екен мен көріп оны түсініп тұрамын да, өйткені ол бәрібір сол егерде қазір ол біреуден таяқ жемейтін болса, ол қазір бір жерге жығылмайтын болса, басы жарылмайтын болса, осындайға түспейтін болса, Құдай оны барып жазалайды. Ол онан десем, өйткені оған Құдай ертең оған ана ауру баланы беріп қоюы мүмкін. Ол денсаулығын алып қоюы мүмкін, тұра тұр енді. Енді осыдан да мына енді қандай жағдайда біз бұны неге жүгінуіміз керек? Біз осы уақытқа дейін айтып берген біз қалайда Құдайға жүгінуіміз керек. Осы уақытқа дейін міне Шыңғыс ханды моңғол қылып, ананы бірде бір әруақтың басын көтерген, басын ластады. Осының бәрі құл дінменен саясат сайлау бір. Біз осыған дейін өзіміз қолдан жасап жеткіздік. Енді осы әңгімені болса халық осы тұрған қалпында бүгін ертең 3 жылдан кейін тұрған кезде талайлар өзін өзін сөгетін болады. Осы 3 жылдан кейін мүлде басқа сөз айтылатын болады. Енді оны қалай? Кішкене дейді, топтың ниеті дейді, бүкіл әлемді өзгерте алады дейді. Міне, зікірден келіп тұрған. Көктен түсіп тас жаратын, көктен түсіп тас жаратын құдіретті ниет қана тоқтатады дейді. Тіптен көктен түсіп тас жаратын құдіретті дейді, ал адамзаттың ниеті тоқтата алады деп отыр. Міне, қарсы шыққан қаралыққа ниеттер күшейді қазір. Міне ол қадам аз ғана ниеттер. Қазақ халқының ең ұлық қасиеті ниетінде қазақ ұғымында тұр дейді. Міне біз нені жоғалттық? Ең қазақ халқының ұлық қасиеті біз ниетімізде. Ниетінде тұрған әлемге де білдіреді дейді, болашақта дейді. Келер жаз суық болады. Бұл да не қалыпты ояту. Жаңбыр тоқтаусыз жауып, арты селге ұласып, тасқын болу қаупі бар. Таулы жерлерде тау көшеді. Жазық жерлерде суық жел тұрып, арты ыстық аптапқа айналады. Бүкіл егін бәрі күйіп кетеді. Білімді қауым дәлел таппай қиналады. Бұл неден байлады? Сөз құдіреті өседі. Сөздің құдіреті. Айтқан сөзің қабыл болып, жаман сөзің өзіңе кәдімгі соққы болып тиетін күн келеді. Бумеранг. Міне, бос бумеранг. Тілге дау басталып, қазақ тілінің құдіреті артады. Латын таңбасын үш тілде ғылымды болғандары масқараға шығады. Өзге ұлттың пенделерінің мысы басылады. Ендігі жылдың өзінде мінекей. Орыс тілділер, шөлдір сөзділер абыройдан жұрдай болады. Мінекей. Құдайдан қорықпай, күнәға белшесіне батқан парақорлар сынаққа шырайды. Отбасы, қара басы және ұрпақтары ұсталынады. Мінекей, мен жаңа айтып отқаным сол, міне балаңнан бәрі неден ұстайды сен отбасынан. Бұлар дейді ата жолменен Құдаймен саудаласып қана азаптар жеңіл дейді. Шетелге қашам дегендер орта жолда қалады дейді. Әуреу ма деп отыр мінекей. Міне Құдайдың үкімі. Жазықсыз жазаланғандарға Құдай пәрменімен жеңілдік келеді. Көп мына жазықсыз жазаланғандар осы босай бастайды. Қожа Ахмет Яссауи бабаның хикмет құпиясы ашылады. Бүкіл әлем тағзым етеді басына келіп. Мінекей. Түркістан төрінде түркі халқының құрылтайы өтеді. Қазақтың қасиетті тағамының сыры ашылады әлемге дейді. Ол неге? Осы жағдайлар қазіргі аз ғана топтың ішінде болып жатыр ғой бұл хикмет. Мінекей. Бұны бірақ соны мына отырған оны Әбілғазиев та оны тұрған мына тіптен кеше Қосановқа да ешқайсысы түсінгісі келмейді. Бұл осындай жағдай болатын біз алдынан ескерттік. Қосановқа айттық, Абылай хан атаға сен құрбандық шалуың керек. Осындай дауға ұшырайсың дегенді біз айтылды ғой. Айтылды. Ол оны ойлаған жоқ. Құдайды бірде бір аузына алған жоқ. Құдай қаласа деген. Міне осы ол мінекей болды. Штабына барып айттым. Таңғалдым оның бас тартқанына. Міне бас тартқаннан кейін осындай сынақ түсті мінекей.